Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін бізде 41-ші сабақ 7 санын қосу және азайту. Бүгінгі сабақта 7 санын қосуды және азайтуды үйренетін боламыз. Алдымен бірінші тапсырмаға қараймыз. Сурет бойынша неше сөзін пайдаланып сұрақтар құрастыр дейді. Суретте бізде отбасы бейнеленген, не балалар? Онда біз бірінші сұраққа отбасы мүшесінде неше адам бар деген сұрақ қойсақ болады. Неше ұл бала, неше қыз бала бар деген сияқты сұрақтарды құрастырсақ болады екен. Келесі астында бізде 7 саны мен мысалдардың қалай құрастырылғанына қара дейді. Астында бізде 1 ұл бала және 7 қыз бала белгіленген екен. Яғни бірге қосамыз 7-ні. Қанша болады балар? 8 болады. Және енді біз керісінше қосамыз. 7-ге 1-ді қоссақ 8 болады екен. Енді барлығынан сол санды азайтамыз. Яғни 8-ден 7-ні азайтсақ 1-ге тең болады екен. Келесі астында бізде 2 ұл бала белгіленген және қанша қыз санап шығамыз? 7 қыз бала белгіленген екен. Енді 2-ге қосамыз 7-ні. Тең болады 9. 7-ге 2-ні қоссақ тең болады 9. Енді 9-дан азайтамыз 7-ні. 2-ге тең болады екен. Және соңғысы бізде 3 ер бала және 7 қыз бала көрсетілген екен. Яғни 3-ге қосамыз 7-ні 10-ға тең, 7-ге қосамыз 3-ті 10-ға тең болады екен. Енді 10-нан азайтсақ 7-ні 3-ге тең болады екен. Осылай жазып шығамыз. Келесі бізде балалар номері 2-ші есеп. Тапсырма бізде сандардың құрамын айт. Азайтуға мысалдар құрастыр дейді. Мұнда мен барлығын жазып қойғанмын. Енді сендерге түсіндірейін. Балалар, 8 егерде мәні 8 болу үшін 8-дің құрамында қандай санға қандай санды қоссақ 8 болады екен. 7 мен 1-ді алсақ жауабы 8-ге тең екен. Енді 8-ден 7-ні азайтсақ 1-ге тең болады екен. 8-ден 1-ді азайтсақ 7-ге тең болады. Енді екінші келесі 9. 9-дың құрамында бізге 7 сан берілген екен. 7-ге 2-ні қоссақ балалар 9-ға тең болады екен. Енді 9-дан 7-ні алсақ 2-ге тең, 9-дан 2-ні алсақ 7-ге тең болады екен. Келесі соңғы 3-ші бағанда көрсетілген 10 саны. 10 санын құрамын табуымыз керек. Бізге 7 саны беріліпті. 7-ге 3-ті қоссақ 10 болады екен. Енді 10 санынан азайтамыз 7-ні. Тең 3-ге 10-нан 3 санын азайтсақ тең 7-ге тең болады екен. Балалар, келесі бізде есіңде сақта. Яғни 10 санының құрамы ол бізде 7 мен 3 және 3 пен 7. Яғни 7-ге 3-ті қоссақ 10, 3-ге 7-ні қоссақ 10 болады екен. Келесі 9 санының құрамына бізге 7 мен 2 саны беріліпті. 7-ге 2-ні қоссақ 9, 2-ге 7-ні қоссақ 9 болады екен. Және соңғысы 8 санының құрамын қарауымыз керек. Бізге 7 мен 1 саны беріліпті. 7-ге 1-ді қоссақ 8, 1-ге 7-ні қоссақ 8-ге тең болады екен. Келесі балалар бізде номері 3-ші есеп. Есепте дейді. Яғни 7-ге 2 санын бізге стрелкамен көрсетіп қойған. 7-ге қосамыз 2-ні 9 болады екен. 7-ге 1-ді қоссақ 8-ге тең.
7-ге 0-ді қоссақ 7-ге тең болады екен. Және 7-ге 3-ті қоссақ 10-ға тең болады екен. Енді керісінше астында сандарды 7-ге кеміт дейді. Біз жоғарыда сандарды 7-ге арттырдық. Енді біз 7-ге кемітеміз. Яғни 9-дан 7-ні азайтсақ 2-ге тең болады екен. 10-нан 7-ні азайтсақ 3-ге тең болады екен. 7-ден 7-ні азайтсақ 0-ге тең. 8-ден 7-ні азайтсақ 1-ге тең болады екен. Келесі балалар, бізде номері 4-ші есеп. Тапсырма бізде әр ыдысты толтыру үшін қанша литр су құю керек дейді. Бірінші суретте бізде 10 литр су болу үшін біз қанша литр су құюымыз керек, соны анықтайық. Егер ол бізде ыдыс 10 литр болса, ыдыстың ішінде су бізде 2 литр бар екен. Яғни 10-нан 2-ні азайтсақ 8 болады екен. Яғни 8 литр суды біз толтырсақ, 8-ге 2-ні қоссақ 10 болады балалар. Енді келесі бізде 10 литр ыдыста 5 литр су бар екен. Яғни 10-нан 5-ті азайтсақ 5 болады. Келесі бізде 7 литр ыдыс берілген. 7 ішінде 2 литр су бар екен. Яғни 7-ден 2-ні азайтсақ 5-ге тең. Төртінші бізде ішінде 7 литрлік ыдыста ішінде 5 литр су бар екен. 7-ден 5-ті азайтатын болсақ 2 болады. Яғни 2 литр су құйып толтыруымыз керек екен. Балалар, осымен 41-ші сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Менің арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңдар.